Маңғыстауда туған адамның арманшыл болмауы, қиялшыл болмауы мүмкін емес сияқты көрінеді. Өйткені онда жайқалып тұрған жасыл бақ жоқ. Шалқып жатқан теңіз болғанмен мөлдіреп жатқан бұлақ жоқ. Барлығы қат, барлығы тапшы, барлығы зәру. Соның бәрі бос екен дейтін адам, ол алыстарға, қияндарға қиялын жұмсап отырады. Мен өз басым маған сөздің де дертін, өмірдің де дәмін, өнердің де қадірін ұқтырған сол өзімнің туған топырағым шығар деп ойлаймын. Мен егер Маңғыстауда тумасам, бәлкім басқадан болуым мүмкін. Қарныма қалам ұстап қанша жерден жазушы болсам да, атым басқа жазушы болуым мүмкін. Алып жүретін тақырыбымда, суреттейтін көріністерімде, көңіліме ұнайтын мінез құлықтар да басқаша болуы мүмкін деп ойлаймын. Сондықтан мен азды көпті өзімнің өнерім үшін де, тағдырым үшін де туған жерге қарыздармын деп есептеймін.